Армыстар қымбатты көрермен, Атамекен бизнес арнасының эфирінде сұхбат бағдарламасы. Өздеріңізбен бірге мен Ернар Тайжан. Бүгінгі эфиріміздің қонағы қоғамдық келісім мемлекеттік мекемесінің аға сарапшысы Үмбігүлсім Ахметжанова. Ең әуелі өзіңізге уақыт бөліп сұхбат бергеніңізге алғыс білдіреміз. Сонымен ұлтаралық келісім, жалпы этносаралық қарым-қатынастың жай-күйі елдегі көпшіліктің көкейінде жүрген тақырыптардың бірі. Сондықтан да алғашқы сұрақ, жалпы бүгінгі таңда құрылғанына 27 жыл болған Қазақстан халқы ассамблеясы. Бұл тұрғыдағы рөлін айқындап өтіңізші. Жалпы 27 жылда ұлтаралық келісімнің қазығы бола білді ме? Әрине. Ассамблеяның жұмыс бағытын айтпас бұрын өткен тарихқа қысқаша шолу жасасақ. Өздеріңіз білесіздер, кеңес одағы ыдырағаннан кейін бірқатар посткеңестік мемлекеттердің қарамағында, аумағында көптеген қақтығыстар мен шиеленістер орын алды. Қазақстан Республикасы да тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында түйіні шешілмеген көптеген мәселелермен бетпе-бет қалды. Алапат ашаршылық, жаппай қуғын сүргіннің салдарынан, одан кейін Ұлы Отан соғысының тауқыметінің салдарынан қазақ халқы өз жерінде азшылыққа айналып, барша 30%, 30%-дай халықтың саны 30% ғана болып қалды. Осы күрделі кезеңде сыртқы күштердің ықпалына ерген кейбір топтар елімізде өздерінің сепаратистік, шовинистік көзқарастарын ашық білдіріп, мынау көп этносты қоғамның дамуына тежеу салатындай бір пиғылдарында білдіріп қалды. Естеріңізде болса, жоғарғы кеңесте сол кезде таратылған болатын. 94-ші жылы елдегі саяси дағдарысқа байланысты өзін-өзі тарату туралы шешім қабылданды. Осы кезеңде көп этносты халықтың басын біріктіретін, ортақ іске жұмылдыратын бір беделді ұйым құру қажеттілігі туындады. 1995 жылы Қазақстан Республикасының тұңғыш президентінің бастамасымен Қазақстан халықтары ассамблеясы құрылды. Кейіннен бұл ұйым 2007 жылы Қазақстан халқы ассамблеясы болып аталады. 2007 жылдан бері. Енді жаңа сұраққа орылайық, мен жоғарыда айтқан, ол қаншалықты өзінің рөлін бүгінгі таңда орындап шықты 27 жыл ішінде. Ассамблеяның мақсаты қазақ халқының топтастырушы рөлін арқау ете отырып, қазақстандық патриотизмді нығайту, ел этностарының ықыласын елді орнықты дамытуға өркендетуге бағыттауды үйлестіру болып табылады. 18-ші ғасырдан бастап тағдырының тәлкегімен қазақ жерінде тоғысқан этностар өкілдері ассамблея аясында мемлекет құрушы қазақ халқының маңына шоғырланып, келешекке ортақ мақсаттар белгіледі. Қазақстан елі елімізді мекендеген барлық тұрғындарды этностық діни қатыстылығына қарамастан бір тұтас мемлекеттің азаматы ретінде қарастырып, оларға тең мүмкіндіктер бере білді. Осының арқасында бүгінгі таңда елімізде достық пен бірлік пен татулық орнығып, елімізде тыныштық пен тұтастық сақталып отыр. Сондықтан көздеген межеге қол жеткізілді деп санаймыз. Түсінікті. Жалпы бүгінгі таңда этносаралық қатынастардың еліміздегі жай күйі қандай? Осы туралы айтып беріңізші. Мәселен, әлемдегі шиеленісті бәріміз білеміз. Бұл тұрғыда Қазақстанда өз этносаралық жай күйі қандай? Бүгінгі таңда еліміздегі этносаралық жағдай тұрақты. Біздің мақсатымыз бірлігіміз бен елдігімізге сызат түсірмей сақтау. Өздеріңізге белгілі, жылдың басында елдегі тұрақтылықты, осы азаматтардың қоғамдық бірлігінің татулықтың қаншалықты құндылық екен ұғындыратындай қайғылы жағдайлар, қайғылы оқиғалар орын алды. Сол кезде біздің әрқайсымыз еліміздің егемендігіне, тәуелсіздігіне төнген қауіп-қатерді сезіндік. Қуанышқа орай халқымыздың басым бөлігінің ерік жігерінің, азаматтық жауапкершілігінің арқасында біз осы қиын-қыстау кезеңнен аман есен өттік. Түсінікті. Үмбігүлсім ханым, бүгінгі таңда жаңа Қазақстан туралы көп айтады. Ел үкіметінің бүгінгі таңда саясатындағы алғышарттар бұл жаңа қоғамдағы жаңа Қазақстанды құру, бұл үндеуді бәріміз біліп жатырмыз, естіп жатырмыз. Енді ассамблеяға келетін болсақ, жаңа Қазақстандағы ассамблеяның жұмысы қалай өзгереді? Менің ойымша, сіздерде де жаңа міндеттер бар сияқты. Әрине. Бүгінгі таңда ассамблеяның алдында ел президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жаңа Қазақстан, жаңару мен жаңғыру жолдауының міндеттері тұр.
мемлекет башысы Қазақстан халқы ассамблеясының төрағасы. Сондықтан президент реформаларды тиімді іске асыру үшін ел іргесінің амандығын, елдің тұтастығын сақтауды, елдегі татулық пен келісімді нығайтуды алдыңғы орынға шығарып отыр. Ассамблеяның биылғы 31-ші сессиясының тақырыбы да елдің бірлігі жаңарған Қазақстанның тірегі деп аталады. Ассамблеяның құрылымдары туралы қысқаша айтып өтсеңіз. Ассамблеяның жанында 5 қоғамдық құрылым жұмыс істейді. Оның ішінде шоқтығы биігі Республикалық аналар кеңесі. Республикалық аналар кеңесі 2014 жылдан бастап қызмет атқарып келе жатыр. Мемлекет басшысының тарапынан аналар кеңесінің жұмысына жоғары баға берілді. Өткен жылғы ассамблея кеңесінің кеңейтілген отырысында мемлекет басшысы мәдениетті ана, мәдениетті ұлт жобасын іске асыруды тапсырған болатын. Осы биылғы 29 наурызда өткен кеңейтілген отырыста бұл жоба халыққа таныстырылып бастау алды. Бұл жобаның мақсаты мынау қоғамдық саяси өмірге әйелдердің әлеуетін тарту болып табылады. Бұдан бөлек тағы қандай құрылымдар бар? Екінші құрылым медиация кеңестері бар ассамблеяның. Барлық өңірлерде медиация кеңестері жұмыс істейді. Медиация кеңесінің негізгі мақсаты мынау дау-дамайларды, жанжалдарды бастапқы сатысында шешіп, сотқа дейінгі деңгейде шешу болып табылады. Одан кейін келесі құрылым қоғамдық келісім кеңестері. Бұл кеңестер негізінен ауылдық жерлерде жұмыс істейді. Бұл кеңестердің құрамында ауыл ақсақалдары, елдің танымал беделді азаматтары, көпшілікке сөз өтетін танымал кісілер қатысады. Қоғамдық келісім кеңестерінің мақсаты халықтың осал топтарына, жаңағы көпбалалы аналарға, немесе жалғызбасты қарттарға, тағы да мүмкіншілігі шектеулі азаматтарға көмек көрсету. Одан кейінгі қоғамдық құрылым ассамблея жастары республикалық қоғамдық бірлестігі, ол биыл құрылды мемлекет басшысының тапсырмасымен. Бұл құрылымның мақсаты жастардың әлеуетін көтеру, жастардың бастамаларын дамыту, жастарға кеңінен жол ашу. Енді ең соңғы 5-ші қоғамдық құрылым бұл ассамблеяның журналистер және сарапшылар клубы. 2009 жылдан бері жұмыс атқарып келе жатыр. Бұл этносаралық салада жаңағы бір сарапшылық алаң ретінде қызмет атқарады. Түсінікті. 1 мамыр халықтар достастығы күні. Қазақстан халқының бірлігі күні. Биылғы жыл енді қалай тойланбақ? Жалпы жылдан жылға бұл мерекеге деген көңіл қалай бөлініп жатыр? Мәселен, 1 мамырды бұрындары сезінетінбіз. Шыны керек, биылғы жылдары 1 мамыр назардан тыс қалып жүрген жоқ па? 1 мамыр Қазақстан халқының бірлігі күні. Бұл мереке, бұл мемлекеттік мереке. Осы айтулы дата 1995 жылғы 18 қазанда мемлекет басшысының жарлығымен жарияланған болатын. 100-ден аса этнос өкілі тұратын біздің елімізде бұл мерекенің маңызы айрықша. Себебі мерекенің мақсаты елдегі татулық пен бірлікті дәріптеп, өскелең ұрпақты достық пен ынтымақтастықта өмір сүруге тәрбиелеу ғой. Ал енді жаңа өзіңіз атап өткендей, кейінгі уақытта мерекенің өткізілу ауқымы кішкене тарылған сияқты дейсіз ба? Ол енді негізі аса даңғазалап дабыраламай ақ халықтың санасына жаңағы мерекенің негізгі идеясын жеткізу, негізгі мақсат сол болу керек деп ойлаймын. Сол мақсатқа жетіп жатырмыз ба? Жетіп жатырмыз. Идеологиялық тұрғыдан. Әрине. Біздің халқымыз, біздің елімізде басқа елдердегідей мысалы қақтығыстар, шиеленістер болған жоқ. Ол өте үлкен жетістік деп ойлаймын. Ассамблеяның алдағы миссиясы, болашағын қалай көресіз? Ассамблеяның негізгі миссиясы мынау көп этносты халқымыздың басын біріктіріп, ортақ мақсатқа жұмылдыру еді ғой. Сол арқылы түрлі этностардың ықыласын елді орнықты дамытуға, өркендетуге бағыттау, соны үйлестіру сол жұмыстарды. Оның қатарында бірқатар міндеттерді атап өтуге болады. Ол жаңағы достық пен татулықты ту етіп, мынау елдегі реформалардың орындалуына қоғамдық құрылымдардың әлеуетін тарту, сол арқылы әрбір адамның жауапкершілігін арттыру. Ассамблея осы бағытта жақсы жұмыстар жүргізіп жатыр деп ойлаймын. Шетелде біздікіндей ұйымдар бар ма? Мынау Ресей Федерациясында бізден кейін құрылды. Ресей халықтары ассамблеясы деп аталады.
Біздің ассамблеямыз Қазақстан халқы ассамблеясы. Басында айтып өттім ғой, Қазақстан халықтары ассамблеясы болып құрылғанымен 2007 жылдан бастап Қазақстан халқы ассамблеясы деп аталады. Себебі біздің халқымыз бір тұтас. Біздің халқымыз бір халық. Ал Ресей Федерациясы, олар федерация. Сондықтан оларда халықтар деп айту жол беріледі. Одан кейін Қырғыз Республикасында бар, Қырғыз халықтары республикасы оларда да. Бірлігі мықты ел озар демекші ұлтаралық келісім ел саясатының басым бағыттарының бірі, сондықтан да істеріңізге береке тілейміз. Ал мен сіздермен әзірге келесі эфирге дейін қоштасамын. Амандықта жүздескенше.